اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, қадірлі көрермендер. Мінекей өздеріңізге арналған Құран оқу үйренейік атты бағдарламамыздың екінші кезеңінің екінші сабағын бастағалы отырмыз. Олай болса, кітап дәптерлеріңізді ашып, сабақты бастауға әзір отырыңыздар. Біз бүгін сіздермен сабағымызда сүкінді нун және тануин үкімдері және соның ішіндегі идғам үкімін үйренеміз. Енді біз өткен сабақта үй тапсырмасын бергеміз. Сол үй жұмысын тексерейік. Не жерде? Мына бәңіз төмен түсіп кеткен. Мынаны төмен түсірмеңіз. Жақсы ма? Сызықтан төмен. Ал, нон. Нон. Сәуабы. Нон кеткен. Нон мынай төмен түседі. Үш тапсырма. Екінші тапсырма. Ләмін жазған кезде ләмді төмен түсіріп жазамыз. Мына сызықтың ләмнің астыңғы бөлігі сызықтың астында болады. Да? Мына жер былай келеді. Сәуабы көрдіңіз бе? Нон емес. Мына зәйт қатты созбаңыз. Мына жетеді. Көрдіңіз бе? Қофтың мына жағы былай болады, қараңыз. Мим былай. Толығымен жазып жібереміз. Ләмді төмен қарай түсіру керек. Ләмдеріміз өте үлкен. Машалла, қараңыздар. Егер мынау дәптердің сызығы болса, сіздер ләм әрпін жазған кезде былай жазғасыздар. Міне, бізде бағалын деген сөз берілген, иә? Бит жазып қойған кейбірлер. Міне жер. Негізі ләм әрпінің асты төмен қарай түседі. Міне. Естеріңізге түсті ма? Келесі. Мимді жазған кезде мим әрпін. Бет, бізде хатму деген сөз берілген. Соны жазған кезде бидес ағыстыр. Не. Негізі бұлай жазылмайды, мынау кәдімгі домалық болу керек. Одан кейін нон әрпінде сызықтан төмен жазыңыздар, жоғары шығармаңыздар сызықтан. Мына жаққа шығарып жібермеңіздер, жақсы ма? Үй жұмысына берген мысалдар кім оқиды? Жолдас. Сумиба. Сулиба. Сумба. Сумба. Самаро, самаро. Стас. Сәуәбә, сәуәбә. Дәләлүн, дәләлүн. Дорро, дәрро. Мұш, Мұхаммед. Тейнун, тейнун. Тубулун, тубулун. Әзхар, әзхар. Машалла. Шухан. Әғзәм, әғзом. Зифрун, зифрун. Бәзлүн, бәзлүн. Машалла. Ғойулун, ғойулун, бағлун, бағлун, харамун, харамун. Дұрыс. Хубубун, хубубун, халақо, халақо, хатмун, хотмун. Мұхаммед. Имаматун, имаматун, ибротун, ибротун, аламун, аламун. Имаматун. Имаматун, ибротун, ибротун, аламун, аламун. Машалла. Жаңа сабақ. Бүгінгі біздің жаңа сабағымыз сүкінді нун және тануин үкімдері. Негізі сүкінді нун дегеніміз, біз білеміз ә, сүкінді нун. Сүкінді нун дегеніміз харакатсыз. Сүкінмен жазылатын нон әрібі. Қызыл бояумен тұр, көріп тұрсыздар. Мысалға айн және мин сөзіндегі сүкінді нон әріп. Осыны сүкінді нон дейміз. Енді тануин. Тек есім сөздің соңында келіп, ауызша айтылғанда байқалатын, жазуда көрінбейтін қосымша сүкінді нон. Яғни біз тануинді былай үйренгенбіз. Мысалға мынау тануин фатха болса, әріптің үстіне келсе. Мынау тануин касра, иә? Ал мынау тануин дамма деп өткенбіз. Естеріңізде ма? Енді қараңыздар. Біздегі осы бүгінгі ережедегі сүкінді нун мен
сүкүндүнүн мен таануунун эрежеси дейт. Э? Өзүң жана айтты сүкүндүнүн жана таануунун өкүмү. Яғни, бул экөөнүн бирдей болатын себеби биз мына айткан кезде кайтып айтабыз. Ауызча айткан кезде ән. Ән дейбиз, э? Мисалы, ән дейбиз. Ал мынаны ин. Ин дейбиз. Ал мынаны ун. Ун. Энди осын арабша жазатын болсак, ән деген сөзді не? Фатха. Ән. Мынау. Ин. Ал мынау. Ун. Енді қараңыздар. Біздегі мына сүкүндінің мына жерде де бар. Көрдіңіздер ма? Ережеде айтылып тұрғандай, тек есім сөзінің соңында келеді. Ауызша айтылғанда байқалады. Көрдіңіз бе? Біз мынаны ауызша айтпасақ, мынаны көрген кезде нунды көріп тұрған жоқпыз, иә? Бірақ та ауызша айтқанда байқалады. Көрдіңіздер ма? Біз ән, ин деп ауызша айтқан кезде, ән деп айтқан кезде нун сүкүн бар екен байқаймыз. Жазуда көрінбейді. Қосымша сүкүн деп айтам. Қосымша сүкүн деген не? Мынау. Көрдіңіздер ма? Сондықтан қысқаша айтқан кезде бұл сүкүнді нунға қатысты ереже де біздің бүгін өтетін ережелеріміз. Бүгін өтетін үкім сол. Сондықтан бізде сүкүндінің және тануин үкімдері деп аталады. Енді осы екі сүкүндінің мен тануиндерге байланысты бізде төрт үкім бар екен. Біріншісі изхар, идғам, ихфа және иқлап деп аталады. Біз енді осы төртеуін әрқайсысын жеке-жеке өтеміз. Бүгінгі үйренетініміз идғам үкімі. Идғам деген сөздің негізгі тілдік мағынасы кіргізу. Бір затты екінші бір затқа кіргізуді білдіреді. Ал бүгінгі сабағымызға байланысты терминдік мағынасы сүкінді әріп пен харакатты әріп кездескенде бір-бірімен бір әріпті екінші әріпке кіргізіп оқуды айтады. Ал идғам әріптеріне осы алты әріп жатады. Жазып алыңыздар. Я, ро, мим, ләм, вау және нун. Енді осы идғам әріптерін біз бір сөздің ішіне, яғни жаттау үшін қай әріп идғам әріптері деген кезде жаттауға жеңіл болу үшін біз оны ярмалун деген бір сөздің ішінде біріктіреміз. Идғам әріптері қайсы деген кезде ярмалун деп айта саласыз, сонда қараңыздар. Яр ма лун деген бір сөз. Мынадан аламыз. Ясы бар міне. Ро мим лям, вау, нун. Алты әріп шықты ма? Яғни біз жаттағанда жеңіл болу үшін ярмалун деп жаттаймыз. Енді идғамның екі түрі болады. Ғұнналы және ғұннасыз. Жазып алыңыздар. Үлгеріп жатсыздар ма? Енді осы екі түрге бөлінетін жаңа жаздық қой, ғұнналы, ғұннасыз деп. Енді ғұнна дегеннің негізгі мағынасы дауыстың мұрын қуысынан кеңсіріктен шыққан түрі. Мысалы, ғұнналы идғам әріптері төртеу екен бізде жазып алыңыздар. Вау, нун, я және мим әріптер. Енді ғұнналы идғамның ережесі сүкүндінің немесе тануин ғұнналы әріптердің біріне жолықса, сүкүндінің сол әріптерге идғам етіліп, яғни кіргізіліп, ғұннамен оқылады. Мысалға қараңыздар. Осы жерде біздегі идғам әріпі қайсысы? Иә. Иә, иә. Міне. Ал мынау бізде сүкүндінің, иә. Егер де сүкүндінің ережеде жазылғандай ғұнналы сүкүндінің немесе тануин ғұнналы әріптердің біріне жолығатын болса, идғам әріптердің біріне, иә, бізде бірінші кіргізіліп нун әрбіміз яға кіріп кетеді, мәй болады. Я мәлу. Көрдіңіздер ма? Мәй я мәлу болады. Кіріп кетеді. Мәй я мәлу. Енді қараңыздар.
мәй дегенгізде нун жоқ болып кетті. Яғни мынаның ішіне кіріп кетті. Көрдіңіздер ма? Сол енді ғұнналы дегенгізде дегенгізде бізде мәй дегенгізде мәй. Мәй емес, мәй. Келесі бізде енді ғұннасыз дегенгізде әріптері ро және ләм әріпте екен. Жазып аламыз. Ғұннасыз идғам дегеніміз сүкіндінің немесе тәнуін ғұннасыз идғам әріптеріне жолықса, сүкіндінің сол әріптерге идғам етіліп, ғұннасыз оқылады дейді. Яғни дауыс мұрын қуысына кеңсірке кетпейді. Мысалға не? Мән ро фа аху. Мхм. Бұл жердегі біздегі идғам әрпі қайсысы? Ро. Ро. Мхм. Онда былай оқылады, қараңыздар. Мәр мәр ро фа аху. Көрдіңіздер ма? Нон бұл жерде де жоқ болып кетті. Мәр рафа'аху. Бұл Құранда жазылған кезде былай жазылып тұрады. Мынаның үсті тәшдид тұрады. Осылай тұрады Құранда. Сонда мәр рафа'аху деп оқып кетесіздер. Енді мына жер мен мына жердің айырмашылығы мына да ғұннасыз. Сіз мәр деп ұстай алмайсыз да? Мәр деп. Мынада мәй деп ұстайсыз. Мынада мәр ұсталмайтын болғандықтан мәр рафа'аху екі ры. Мәр рафа'аху. Түсінді ма? Иә. Енді мысалдарды қараңыз. Бірінші бізде иә, иә. Иә, ғұнналы ма, ғұннасыз ба? Ғұнналы. Ғұнналы, иә. Енді мысалдарын оқып қарайық. Қараңыз, мән яқул деп мысал берілген. Біз оны оқыған кезде мәй яқул деп оқиды екенбіз, иә. Келесі мысалда уджу хун деген тәнуин кеп тұр, ун деген, иә. Я әрпіне жолып тұр. Уджу хуй, уджу хун яума из деген сөз. Соны енді біз қалай оқимыз? Уджу хуй яума из. Келесі үшінші мысал мән яъмал деген мысал берілген. Сүкіндінің ғұнналы иә. Идғам әрпіне жазылып жолығып тұр. Сондықтан біз мәй яъмал. Мәй яъмал. Мәй яъмал. Енді вау. Бұл қайсысы? Ғұнналы ма, ғұннасыз ба? Ғұнналы. Ғұнналы, иә. Жолдас? Ғұнналы. Ғұнналы. Қараңыз. Мин уәл деген сөз берілген. Біз оққан кезде ми уәл деп оқимыз. Нун оқылмай кетеді. Келесі хасанатан ва қина деген сөз берілген. Қарасаңыз, хасанатан дегенде фатха тануын тұр, иә? Фатха тануын. Оны біз хасанатау ва қина деп оқимыз. Енді үшінші мысалды көрейік. Хамиман ва ғоссақа деген сөз берілген. Бұл бізде идғам ережесі бойынша хамимау ва ғоссақа деп оқылады. Келесі мим әрпіне берілген мысал. Мин мәл деген сөз берілген. Бұны біз идғам ережесіне бағындырған кезде мим нун әрпі мим әрпіне кіріп кетеді де мим мәл болады. Келесі сиротин мустақим деген сөз берілген. Бұны біз сиротим мустақим деп оқимыз. Үшінші мысал сурурин мәудуна деген мысал берілген. Бұны біз сурурим мәудуна. Сурурим мәудуна деп оқимыз. Түсінді ме? Енді нун. Қараңыздар. Ан нәфс деген сөз берілген. Біз оны ан нәфс. Ан нәфс деп оқимыз. Келесі яума изин наима деген мысал берілген. Біз оны яума изин наима деп оқимыз. Яума изин
Наима. Үшінші мысал. Фәлән нәзидәкім деген мысал берілген. Біз оны фәлән нәзидәкім, фәлән нәзидәкім. Көріңіздер ма? Түсінікті ма? Келесі, бұл қандай әріп? Ләм. Ләм әріпі идғам ережесіне байланысты. Ғұннасыз. Ғұннасыз, е? Енді қараңыздар. Якун ләху деген мысал берілген. Біз оны якул ләху деп оқимыз. Біз оны якул ләху деп ұстап тұра алмаймыз. Себебі бұл ғұннасыз. Сондықтан якул ләху, якул ләху. Келесі мысал хойрун ләкум. Біз оны хойрул ләкум деп оқимыз. Хойрул ләкум. Үшінші мысал яума идзин лил муказзибин деп берілген. Оны біз яума идзин лил муказзибин деп оқимыз ба? Яума идзин лил муказзибин. Яума идзин лил деп оқимыз, е? Мұқият болыңыздар. Яума идзин лил муказзибин. Түсінікті ма? Келесі біздің әріміз ро. Бұл ғұннасыз. Қараңыздар енді. Ән роәху мысал берілген. Біз оны әр роәху деп оқимыз. Келесі мин роббихим. Біз оны мир роббихим. Мир роббихим. Үшінші мысалды қарасақ ля роуфун рохим. Біз оны ля роуфур рохим қыламыз. Ля роуфур рохим. Жалпы түсінікті ма? Бүгінгі ереже. Олай болса біз бүгінгі ережеге байланысты мысалдарды оқимыз. Бірінші мен оқимын. Мұқият тыңдап отырыңыздар. Мәй яқул уджуху яума ид. Мәй яғмәл миуәл хасаната уәқина хамима уәғсақа миммәл сиратым мустақим سرور موضونة عن نفس يومئذ ناعمة فلن نزيدكم يكن له خير لكم يومئذ للمكذبين أرآه من ربهم لرؤوف رحيم. Енді менімен бірге. Мен бірінші оқимын, сіздер қайталайсыздар. Мәй яқул. Мәй яқул. Уджуху яума из. Уджуху яума из. Мәй яғмәл. Мәй яғмәл. Миуәл. Миуәл. Хасаната уәқина. Хасаната уәқина. حميما وغساقا حميما وغساقا ممال ممال صراط مستقيم صراط مستقيم سرر موضونة سرر موضونة عن نفس عن نفس يومئذ ناعمة يومئذ ناعمة فلن نزيدكم فلن نزيدكم يكن له يكن له خير لكم خير لكم يومئذ للمكذبين يومئذ للمكذبين قيتدان يومئذ للمكذبين زلدة الشغط مخيط قرانزا يومئذ للمكذبين يومئذ للمكذبين أرآه أرآه
Мир Роббихим. Мир Роббихим. Ля Рауфу Рахим. Ля Рауфу Рахим. Қайтадан. Ля Рауфу Рахим. Енді осы мысалды жеке-жеке оқимыз. Шохан, бір-бір жолдан. Мен якул. Уджуху йаума із. Мен яамал. Машалла. Мен якул. Қараңыздар, естеріңізде болса, біз былай жазып өткеміз. Бә, би, бу деп. Естеріңізде ма? Мынау созылыңқы дауысты дыбыстар бізде. Бә, би, бу. Е? Бә дегенде созылады дегенбіз екке. Біз идғам әріптерін ғұнна мен ұстаған кезде, яғни ғұнна қылған кезде де, осы әліф мөлшерінде созылады. Екі әліф мөлшерде. Мысал қараңыз. Мәй яғмәл. Мәй яғмәл. Миуәл. Түсінді ма? Жалғастырай. Мәй яқул. Ужуху яумайз. Қараңыз, сізде ужу деген кезде. Джим, араб тіліндегі джим, қазақ тілінен ерекшелігі. Джу. Уджу болады да. Уджу емес, уджу. Уджу хуй яума из. Дұрыс, енді ұстаңыз енді. Уджу хуй яума из. Уджу хуй яума из. Машалла. Келесі. Мәй амал. Қайтадан. Мәй амал. Дұрыс, істас. Мәй яқул. Уджу хуй яума из. Мәй амал. Машалла. Жолдас. Мәй яқул. Дұрыс. Уджуху яума із. Мәй яғмәл. Машалла. Шохан. Миуәл. Қараңыз. Миуәл. Миуәл. Хасаната уақина. Көрді? Ұсталмай қалды идғам. Хасаната уақина. Хасаната уақина. Хамима уа ғоссақо. Асықпаңыз, қараңыз. Хамима уа ғоссақо. Хамима уа ғоссақо. Мұхаммед. Миуәл. Келесі. Хасаната уа қина. Хамима уа ғоссақо. Машалла. Стас. Миуәл. Хасаната уа қина, хамима уа ғоссақо. Дұрыс, машалла. Жолдас. Миуәл. Ұстаңыз. Миуәл. Миуәл. Хасаната уа қина, хамима уа ғоссақо. Шохан. Миммәл. Сыротым мустақим. Дұрыс. Сурурим мәудуна. Дұрыс. Мұхаммед. Миммәл. Сиротым мустақим. Дұрыс. Келесі. Сурурим мәудуна. Машалла. Стас. Миммәл. Сиротым мустақим. Сурурим мәудуна. Дұрыс. Миммәл. Сиротым мустақим. Сурурим мәудуна. Дұрыс. Шохан, келесі жол. Ан нафс яума изин наима. Фалан назидакум. Дұрыс. Мұхаммед. Ан нафс яума изин наима. Дұрыс. Келесі. Фалан назидакум. Стас. Ан нафс. Қараңыз. Қарапайым. Ан нафс. Ан нафс. Яума изин наима. Келесі. Фалан назидакум. Жоқ, асықпаңыз. Фалан назидакум. Фалан назидакум. Жолдас. Ан нафс. Дұрыс. Яума изин наима.
فلن نزيدكم. درس شخن كيل الشل يكون له خير لكم يومئذ للمكذبين. محمد يكون له خير لكم يومئذ للمكذبين. درس استاذ يكون له خير لكم يكون له خير لكم يومئذ للمكذبين. خلص يكون له كلس خير لكم يومئذ للمكذبين. ما شاء الله شخن الرؤه من ربهم. درس لرؤوف الرحيم. محمد الرؤاه. قيتلا الرؤاه. درس من ربهم لرؤوف الرحيم. استاذ الرؤاه أصبحت الرؤاه الرؤاه من ربهم من ربهم من ربهم لرؤوف الرحيم. الرؤاه درس من ربهم لرؤوف الرحيم. ما شاء الله قرطنده қорытындайдан да бүгін менімен бірген тағы да бір рет қайталаймыз. Қараңыздар, мұқият қарап отырыңыздар. Мәйякул Мәйякул Уджуху яума из Уджуху яума из Мәйямал Мәйямал Миуал Миуал Хасанатау вақина Хасанатау вақина حميما وغساقا حميما وغساقا ممال ممال صراط مستقيم صراط مستقيم سرر موضونة سرر موضونة عن نفس عن نفس يومئذ ناعمة يومئذ ناعمة فلن نزيدكم فلن نزيدكم يكن له يكن له خير لكم خير لكم يومئذ للمكذبين يومئذ للمكذبين أرآه أرآه من ربهم من ربهم من ربهم من ربهم لرؤوف الرحيم لرؤوف الرحيم. ما شاء الله енді өздері қайталаңыздар. من يقول وجوه يومئذ من يعمل موال حسنة وقنا حميما وغساقا ممال صراط مستقيم سرر مردونة عن نفس يومئذ ناعمة فلن نزيدكم يكن له خير لكم يومئذ للمكذبين أرآه من ربهم لرؤوف رحيم. Машалла. Енді біз қорытындайдарымызда бүгінгі өткен сабағымызды жалпылама қорытып шықсақ, жалпы сүкіндінун және тануин үкімдері нешеге бөлінеді деген? Шохан? Сүкіндінун және тануин үкімдері төртке бөлінеді. Қандай-қандай? Идғам үкімі, ихфа үкімі, изхар, изхар. Изхар үкімі және ихлап үкімі. Ихлап дұрыс, машалла отыра ғой. Енді біз сол төртеуінің қайсысын өттік? Мухаммед Идғам үкімі. Идғам үкімі не? Енді идғам дегенді біз қалай түсінеміз? Идғамның ережесі не екен? Идғам дегеніміз не мағына береді? Мұхаммед? Идғам сөзінің мағынасы бір әріпті екінші бір әріпке
қосып оқу. Кіргізіп оқу, бірін кіргізіп, машала отырау. Естеріңізде болса, идғам деген сөздің тілдік мағынасы кіргізу болса, терминдік мағынасы осы тәжвид тіліне байланысты. Бір әріппен екінші әріпті бір-біріне қосып кіргізіп оқу. Идғам қанша түрге бөлінеді екен? Жолдас. Идғамның түрі ғұнналы идғам деген бар, ғұннасыз идғам деген түрі бар. Машала отырау. Осы ғұнналы әріптер қаншау? Я, мим, нун, вау. Машала. Ғұннасыз? Ро, лям. Лям, ро, я. Машала отырау. Үйге тапсырма. Бірінші тапсырма ережелерді жаттаймыз. Екінші тапсырма. Идғам әріптерін, оның ішінде ғұнналы және ғұннасыз әріптерді жатқа жаттаймыз. Үшінші тапсырма. Берілген мысалдарды көшіріп жазамыз. Төртінші, сол көшіріп жазған мысалдарды оқимыз. Және ерекше бір тапсырма, бесінші, жолдас, тек қана жолдас, Нас сүресіндегі. Ұстаз, сіз Фәлақ сүресіндегі, Мұхаммед Ықылас сүресіндегі, Шоқан Мәсәт сүресіндегі бүгінгі өткен идғам ережесін тауып жазып келесіздер. Мінекей құрметті көрермендер, өздеріңізге арналған Құран оқу үйренейік атты бағдарламамыздың екінші кезеңінің екінші сабағы өз мәресіне келіп жетті. Аллах тағала баршамыздың ілімімізді арттырсын. Аллах тағала баршаларыңызға сауаптан жазсын. Жалықпай, сабыр етіп ілім алуға Аллах тағала бізге күш-қуат нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Идғам ережесінің үкімі не еді? Егер де сүкүнді нун идғам әріптеріне жолықса, идғам әріптеріне кіргізіліп кетеді. Яғни, мән яқул болса, мәй яқул болады. Ал біздің исхар бүгінгі ереже бойынша сүкүнді нун мен тәнуин осы алты әріпке жолыққан кезде анық оқылады.